жерден басқа ғарыш денелерінде де өмір болуы мүмкін екендігі, оның ішінде саналы тіршіліктің болуы туралы ғалымдар ерте заманда жаза бастаған. Ал Жюль Верн, Герберт Уэллс сияқты фантастикалық шығармаларды жазушылар бұл тақырыпты шытырман оқиғаларға негізделген романдарға арқау етті. Дегенмен де ерте кезде өзге планеталықтар туралы пікір ғылыми гипотеза немесе қиялгер жазушылардың фантастикалық шығармасы негізінде ғана болса, соңғы уақытта өзге планетадан келген келімсектерді өз көзімен көрген, тіпті олардың ғарыш кемелерінде болып сөйлескен куәгерлер қатарда көбейіп кетті. Шахматты өзге ғаламшарлықтар ойлап тапқан ба? Өткен ғасырдың 90-шы жылдарында Ресей құрамындағы Қалмақ автономиялық республикасының президенті болған мультимиллионер Кирсан Илюмжинов орталық телеарнаға берген сұхбатында өзін өзге планеталықтардың ұрлағаны туралы айтып берді. Қарапайым жай адам айтса, ойдан шығарды деуге болар еді. Дегенмен де әлемге аты танылған саясаткер және кәсіпкердің орталық телевидениеге сұхбат беріп, осы жайында жан жақты әңгімелеуі оның астарында шындықтың жатқанын көрсетсе керек. Кирсан Илюмжиновтың айтуынша, бұл оқиға 1997 жылы оның Мәскеудегі пәтерінде орын алған. Түн ортасында оның үйіне басып кірген жалтыраған комбинезон сияқты скафандра киген келімсектер оны төсегінен сүйреп тұрғызып, әуеде қалып тұрған ғарыш кемелеріне әкеледі. Содан кейін өң мен түс арасындағыдай таңғажайыптар басталады. Ғарыш кемесі бас айналдырар шапшаңдықпен зымырап белгісіз планеталарға жеткізді. Келімсектер оны жерге түсіріп, өз планеталарын көрсетті. Осылайша қысқа уақыт ішінде ол бірнеше планетада болып қайтты. Олар адамдарша ауыздарынан дыбыс шығарып сөйлеспейді екен. Бірден ойлары миға жетіп түсіндіріледі. Сол кезде әлемдік шахмат федерациясының президенті болып жүрген кәсіпкерге жат планеталықтар шахматты біз ойлап тапқанбыз, адамдарға оны біз үйреттік деген. Фермердің басынан кешкендері. Венесуэлық фермер Антони Вилас Бостың басынан кешкендері тіпті ақылға сыйымсыз. 1957 жылдың қазан айы болатын. Өз жерінде маусымдық жұмысты бітіріп тастайын деп түні бойы жұмыс істеген фермер таңға жақын күтпеген жағдайға тап болыпты. Алдымен айнала жап жарық болып кетеді. Бұл не болды деп жоғарға қараған фермер төбесінде ұшқыш табақша формалы әуе кемесінің қалқып тұрғанын көреді. Әуе кемесінен түскен скафандр киген үш келімсек әй-шайға қаратпай фермерді кемелеріне әкетеді. Оны жалтыраған темір бөлмеге кіргізіп, оған тәжірибе жасай бастайды. Ұзынша төсекке жатқызылған соң фермер қозғала алмай, еркі мен күшінен айырылып қалады. Сол сәтте бөлмеге төгілген сарғыш шашты гуманоид әйел кіреді. Өзіне қадала қараған әйел ерік жігерін алып, оны қыбыр еткізбей тастайды. Бұдан әрі оқиға түс көргендей бұлыңғыр есінде қалады. Фермердің айтуынша, ол әйелмен төсекке шағылысқан. Келімсектер осылайша жер адам мен гуманоидты шағылыстырып, жаңа ұрпақ алғысы келген тәрізді. Жат ғаламшарлықтан бала тапқан әйел. Оңтүстік африкалық Элизабет Кларердің басынан кешкені тіпті ақылға сыймайды. Екінші дүниежүзілік соғыс жылдарында ол әскери әуе күшінде қызмет етіп, тіпті әскери барлау саласында құпия қызметтер атқарған. Оның өмірде сол кезде басқа замандастар сияқты біркелкі өтіп жатқан. 1956 жылдың күзінде Елизаветтің өмір жолы кенет өзгеріп, басқа бағытқа ауысады. Әйелдің айтуынша, оны жат планеталық келімсектер ұрлап әкетеді. Жат планеталықтар Альфа Центавр жүйесіне кіретін планетадан екен. Әуе кемесіне отырғызып, келімсектер оны өздері тұратын планетаға алып барады. Ғарыштағы саяхат күндерінде ол жат планеталық келімсекке ғашық болып қалады. Оның есімі Акон екен. Ғашықтың тілі тілсіз тіл дегенде екеуі бір-бірін айнытпай түсінеді. Содан ол жат планеталық пен төсек қатынасына да барады. Көп ұзамай одан жүкті болып, сәбиді дүниеге әкеледі. Дегенмен, сәбиін келімсектер бірден басқа жаққа алып кетеді. Метон деп аталатын әлгі планетада ұлы Арани мектепте оқып білім алады. Дегенмен де, өзге планетада біраз уақыт болып қайтқан келіншектің айтқанына жұрттың бәрі бірден сене қоймапты. Тіпті оны ақылынан ауысқан деп санайтындар да көп екен. Елизавет олардың көзін жеткізуге тырыспайды. Ол өмірінің соңына дейін алыстағы планетадағы ғашығы мен ұлын есіне алумен өтеді. Құрметті көрермендер, сіздердің де пікірлеріңізді күтемін. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.